Хабар агенттігінің қызметкерлері жеңістің 70 жылдығына орай бір күндік жалақыларына сый-сияпат алып ардагерлерге құрмет көрсетуде. Хабар агенттігінің жеңіске құрмет акциясы аясында Қызылордалық Ұлы Отан соғысының ардагері Мақсұт Серғалиевқа да құрмет көрсетілді. Қиын-қыстау заманда иығына қару асынып ерлікпен шайқасқан қарт майдангердің шаңырағында аймақтағы тілшілер қосыны болып арнайы сыйлықты тапсырды. Ардагер жасы 90-нан асса да еңбектен қол үзе қоймаған, тіпті өңір еңбеккерлерінің көктемгі дала жұмыстарына атсалысып жүр. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Ал мына жердің топырағына қарасаң, ызғалдығы да жақсы, өзі бұрын көп өнім берген жер сияқты. Сыр еңбеккерлері көктемгі дала жұмыстарын қарқынды жүргізуде. Мыңдаған гектар алқапты аударып, қажетті күтімін жасап жатыр. Қарт майдангері Мақсұт Сырғалиев та берекелі тірліктің бел ортасында. Дәнді дақылдардың күтіп бапталуын бағамдап, шаруаларға мол тәжірибесін айтып отырады. Күріш науқан 20-ші сәуірде бастайды деп отырмыз. Мақсұт ақсақал жылда бізге жер басына келіп, жердің басына келіп, бізге ақыл кеңестерін айтады, бәтесін беріп, жылда дәстүрге айналған бізде. Мақсұт ақсақал 40 жылға жуық ғұмырын ауыл шаруашылығына арнаған. Мал бағу, егін егіп, балық аулау сынды тірліктің түрлі саласында тер төкті. Алқапқа себілетін тұқымдардың зерттелуіне де үлес қосады. Ең бастысы қария бүгінгі бейбіт күннің себепкері әрі еңбек майталманы ретінде құрметті. Ол кісі тек қана соғыс, еңбек ардагері емес, осындай халқымыздың асыл дәстүрлерін келешек ұрпақтарға жеткізуші ретінде де маңызы зор. Біздің ғылыми зерттеу институты болғанымен біз осы кісілердің өмір тәжірибесін әрдайым басшылыққа алып отырамыз. Сұм соғыста қан кешіп жеңіс күнін жақындатқан жауынгерге деген құрмет хабар агенттігі тарапынан көрсетілді. Ардагерге ұжым мүшелерінің ыстық ілтипаты ретінде теледидар тарту етілді. Тосын сыйды күтпеген қарт майдангер көңілі бір серігіп қалды. Хабар агенттігінің атынан мынау сізге деген бір ықыласымыз, сыйлығымызды қабыл алыңыз. Хабар агенттігінің коллективіне рахмет, алғысымды айта беріңдер. Өмірлеріңіздер ұзақ денсаулықтар, мықты еліміз аман, халқымыз тынышты, бақытты өмір сүріңдер. Мақсұт Сырғалиев қос бірдей соғысты көрді. Атқыштар дивизия сапында неміс басқыншыларына қарсы батыс майдандағы шешуші шайқастарға қатысып жауды шегіндірді. Ұлы Отан соғысы аяқтала салысымен қиыр шығысқа шекара күзетуге жол тартты. Жапондарға қарсы жүргізілген кескілескен ұрыстарда да жеңіс туын желбіретіп елге оралды. Қарт жауынгер жанға жазылмас жара салған зұлматты жылдарды тебірене еске алды. Соғыс деген аты соғыс. Ол ешкімді аямайды. Әгер соғысқа шыққасын, жасың бар, кәрің бар демейді, тек қырғаннан басқа ешкім жоқ жеңіс. Соғыс адамның барып тұрған халықтың түгелдей жауы. Оны жеңілсең де өледі, жеңілмесең де өледі. Сол Японияның бір ай соғысында 12 мың солдат қайтыс болды, 12 мың адам қайтыс болды әр республикадан. Ал енді соғыс деген болмасын. Сұм соғыс салған жүректегі жараны ұмыту мүмкін емес, десе де жеңістің 70 жылдығы қарсаңында құшағым гүлге, жүзім нұрға толып, көңілім орнына түседі дейді жауынгері. Рауан Мыңбаев, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Айтмұхамед Байдулдаев, Қызылорда.